2015 жыл Қазақстан халқы ассамблеясының жылы болсын. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев өзі төрағалық еткен Қазақстан халқы ассамблеясының 21-ші сессиясында осындай ұсыныс жасады. Қазақстан 2050 стратегиясы бейбітшілік, руханият және келісім мәдениеті тақырыбында өтіп жатқан алқалы жиынға еліміздің әр өңірінен 400-ден астам делегат қатысуда. Бұдан бөлек мұнда республикалық және өңірлік этномәдени бірлестіктер төрағалары, парламент депутаттары, саяси партиялардың діни бірлестіктердің басшылары, ғылыми және шығармашылық интеллигенция мүшелері жиналды. Сессия алдында сөз алған Нұрсұлтан Назарбаев жиынға қатысушыларды Қазақстан халқы ассамблеясының 21-ші сессиясының ашылуымен құттықтап, бірнеше ұсыныстар мен тапсырмалар жүктеді. Атап айтсақ, мемлекет басшысы келесі жылы Қазақстан халқы ассамблеясына 20 жыл толатынын ескере отырып, 2015 жылды Астана бейбітшілік пен келісім қаласы ұранымен өткізуді және елордада Қазақстан халқының форумын ұйымдастыруды ұсынды. 21-ші ғасырдың ең басты заңы татулық. Татулық пенен тыныштық арқылы экономика өседі, халықтың әл-ауқаты күшейеді, бейбітшілік орнайды. Келісім экономика мен саясаттың қауіпсіздігіндегі өмірдің заңы. Біз келісім мәдениетін дәстүр ретінде ұрпаққа мұра етуге тиіспіз. Келісім мәдениеті мәңгілік болу керек.